Апа әжелерімізді, ақжаулықты аналарымызды 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтай отырып, бүгінгі күліп оян Алматы бағдарламасының бейтаныс айдарының шығарылымын жаны нәзік болса да қиын мамандықты меңгеріп жүрген бұрымдыларға арнадық. Бүгінгі айдарымыздың кейіпкері Жібек есімді бойжеткен. Ол жүрек жұтқан ару. Бұған дәлел Жібектің таңдаған мамандығы. Ару жылқының құлағында ойнайтын каскадер. Бала кезінде би және атқа міну үйірмесіне қатысып, кейінірек каскадер болуға бел буған. Бүгінде өзінің майталманы болып алған бойжеткен мамандығының қыр-сырымен бөлісті. То, что постоянная тренировка. Каскадер мамандығының пайдалы тұстары туралы айтар болсақ, күнделікті, тіпті кейде күніне 2 рет жаттығу жасаймыз. Дене бітіміміз үнемі мінсіз қалыпта болады. Ал қиындығы сол, дайындық барысында физикалық тұрғыда шаршаймыз. Күнделікті адреналин аламыз, қобалжып, уайымдаймыз. Жаңадан келген кезде қиын болған, қазір әбден үйреніп қалдым. Ал дайындық барысына келер болсақ, жылқыға отырмас бұрын денені шынықтырып алатын жаттығулар жасаймыз. Жібектің бұл мамандыққа келгеніне 8 жылдан астам уақыт өткен. Қысқа мерзімде каскадер мамандығының қыр-сырын меңгерген бойжеткен, бүгінде ізбасарларына білгенін үйретіп жүр. Келесі кейіпкеріміз Көші-қон полициясының капитаны Айжан Әбішева. Бұл мамандыққа өмірінің 7 жылын арнаған нәзік жанды ер адамға тән қызметті таңдауына тағдырдың өзі себеп болды дейді. Ел тыныштығын қорып жүрген ішкі істер қызметкерлерінің арасында анда-санда әйел азаматтарын көріп жатамыз. Жалпы мұндай жауапкершілігі мол қиын істі әйел адамға атқару оңай ма, қиын ба, оны қазір біз өздерінен сұрап көретін боламыз. Келімде ойлаған жоқпын. Үш атасам да түсімеде кірген емес. Күйеуім жұмыс істеді, өйткені жұмыс жасады, осы ішкі істер органында 12 жыл жұмыс жасады. 2010 жылы ол кісіні қызмет бабымен қаза тапты. Содан кейін екі баламен бір өзім қалдым. Өзім негізі үй шаруашылығында әйел болдым, 10 жыл үйде тұрдым. Содан кейін қаза тапқаннан кейін жолдасым Айбын орденімен марапатталды. Сүйенішінен айрылған Айжан бала шағасын асырау үшін жұмыс іздейді. Бірақ ешбір салада іс тәжірибесі жоқ маман жұмыс таба алмай, біраз уақыт жүріп қалады. Соңында жолдасының жолын жалғастыруды ұйғарады. Қиын тұстары бұл жұмыстың уақытын саналмайтындығында. Өйткені 24 сағаттың 15 сағаты осы жұмыспен өтеді. Үйге ұйықтауға ғана барасың. Ішкі істер қызметкерлері ел тыныштығы үшін өз бастарын қатерге тігеді. Таңғы 8-ден бастап қара кешке дейін халық үшін қызмет етеді. Заманауи әйелдер қай мамандық түрін болса да меңгеріп кетуге бейім. Ер адамдармен иық тірестіре жұмыс жасап жүр. Бүгін біз тілге тиек еткен Жібек пен Айжан, заманда ерлермен бірдей ерлік көрсеткен Әлия мен Мәншүк апаларымыздың ізін жалғастырған қаншама бұрымдыларымыз бар бүгінде. Қазақ қыздарында батыр, батылдығынан бөлек мейірімділігі мен даналығы талайдың таңдайын қақтырады. Әрдайым солай болғай. Бақыт Жақаш, Алмас Әбдеш, Күліп оян, Алматы.